Сәлем достар, қалдарыңыз қалай, қалайсыздар? Димаш екеуміз бір жерге барып келе жатырмыз. Иә, Димаш. Димаша билеп-билеп шаршап келатыр. Обед жеу керек. Манты жасау керек. Біреу жасап қойса бізге мантыны. Или мантыға біреу шақырса. Ал биле енді. Апаца, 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 бери болды. Қарап билесе, камераға түсіріп жатыр. Самолет келе жатыр, самолет. Самолетпен ұшып келе жатыр өзі. Қатты жел Астанада десей, мені жүргізбей жатыр десей. Өзіне таңдағанды ал, Адикон. Мынандай аласың ба? Әлде мындай қызды аласың ба, Нара? Нарасы мына жерде мынандай. Қайдан білесің ол күшті екенін? Міне Данон деген бар. Мына ма? Жарайды. А, қолмай. Қолым кесіп кетті ма? Не болып кетті? Жүр кеттік ана жақтан бірінші не алып келейік? Тұра тұр. Тұра тұр, сағат алма, тұра тұр. Не алып алайық? Жүр, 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 жүр. Нарасы тюльпан. Қызғалдақ дейміз ғой мынаны. Әкел. Ой, дұрыстап. Сәлем, сәлем достар. Екеуміз бірге айтамыз, кел. Сәлем, сәлем достар. Бізде рубрика продукт алып келдік, е? Ал не алып келдің, айт, таныстыр. Йогурт. Йогурт. Айт. Йогурт. Йогурт 7,5% екен, сосын қымбат екен, енді көріп жатырмын. Еще біз блогымызды бастамас бұрын даладан мынандай гүл алып келдік. Ана питать. Ой, иісін-ай, иісін-ай күшті. Арқалықта осындай тюльпанды, қызғалдақты теруге баратын едік қой. Иісі күшті, иіскеш? Енді біз мята алдық. Мятамен шай жасаймыз. Мятаның иісі күшті. Және де фарш алдық, манты істейміз. Укроп алдық, салат жасаймыз. Қияр алдық, салат жасаймыз, иә? Және де... Мынау не, Адикош? Мынау не? Кукуруз. Кукуруз. Әдемінің осы сүтке батырып жейтін жақсы көретін, иә? Үлкен упаковкасын алдық. Мәссаған. Сүтке батырып жейсің, иә? Банан. Банан, банан алдық, мінекей. Тұра тұр, айт, айт. Картошка. Картошка алдық. Апельсин. Лимон. Лимон. Лимонмен шай жасаймыз, иә? Иә. Лимон. Лимон. Мынау не? Картошка. Картошка дейді. Адикаш. Капуста не? Капуста. Айта ғой. Картошка. Айтшы, кәне. Картошка. Молодец. Картошкадан салат жасаймыз, короче. Және мына жерде не қалды? Мынау не? Майонез. Майонез дейді. Томат. Томат. Подлив жасаймыз, иә? Және мынау не? Мынау? Жуа. Жуа. Жуаны не істейміз? Мантыға қосамыз. Сонымен біздің алғанымыз осы, достар. Еще құрт бар тұғын, құрт қалтамда. Сүтті холодильникке салып қойдық, иә? Бізде осындай. Сау болыңдар де. Сау болыңдар. Манты дайын болғанда көрсетеміз, иә? Иә. Достар, сәлем. Пока. Пока. Вау, бізде әдемі қандай бір вкусный не жасап отыр. Көрсетші, кәне, қалай жеп жатсың? Бананға, бананды йогуртқа батырып. Ұста на йогуртты. Йогурт ұстасай? Ұста йогуртты. Йогуртты бананға батырып, мынандай қылып жеп жатыр. Кәне, мә, саған вкусно. Дәмді ма? Кәне, мен де батырып жеп көрейін. Ұста. Вау. Клубничный мен банан, иә? Иә. Вау. Қандай дәмді, давай же. Ас болсын. Ас болсын, жаным. Күшті, иә? Вау. Достар, осылай жеңдер десей. Батыр. Аузынан жеп алсайшы. Енді осылай жеп тұрам, йогуртты осылай тәтті екен ғой десей.